Наума шай? Не болып қалды, апа? Мынаны шай деп тұрсыңдар ма мынау? Аттың сідігі ғой мынау. Мама, не болды соншама дастарханға түкіріп? Аттың сідігі дегеніңіз нормально күнде ішіп жүрген шай ғой. Ой, апа, бір шайды демдей алмайды ғой. Қазір өзім күштілеп тұрып шайды демдеп жүрсем. Ойбай, апа, не болды? Негізінде нормальный шай сияқты еді. Енеске марокканский дайындап берейін ба? Марокканский, тараканский шайларын білмеймін. Қазірден ешіп шай бере алмаса сен қалай бағады менің баламды? 5 мезгіл тамақ беріп өсірген балам. В общем, бөлек шығу туралы ойламаңдар. Жеңше, сіз не шайды айтып жүрсіз? Айтсаңызшы мағанда. Ой, сен анау тараканский шайыңды істеп жүре бер. Не қыласың? Қалай тараканский? Сіз әдейі маған айтпай отырсыз, көре алмайсыз. Сіздер тараканский деп марокканский шайды білмейді екенсіздер ғой, ауылдан шықпаған. Қандай ауыл? Осы ауыл сенің үйің. Біз бөлек шықпақшымыз, так что үйрене бер. Бөлек шығуға сізде дәмелі болып жүрсіз ба? Көреміз кімнің қалатын. Сосын бөлек шығатыңызды енеңізге айттыңыз ба? Не дейді екен? Көрейік. Еркел бері. Бөлек шығатымызды айтушы болма.